Камариш Муратова, когда он туда же сел. Удержи! Спасибо. Ай, удармада жексире чында. Бір-бірін бетусты бұларды вазен. Шәмбек яланат бірлебіштарыңыза, бір-бірін вайгалне, вайне тоярын, бір-біріне пулышар. Шәмбек біштарыңыза, напір, Аллах инде, вазен, телейлі. Тавда бұл сире пурнеде Шәмбек пайхи, кунам, мамба бірле палы дома келешін. Пуштая бұл сире. Тавда бұл